Біз бүгін сіздерге беймәлім кәсіптердің көзін білетін тапқыр, бірақ елеусіз жүрген кәсіпкерлер жайлы бейне материалын ұсынбақпыз. 28 жастағы Бауыржан Қапаровтың негізгі қызметі электрик, ал қолы боста ол бір сағаттық кеу бола салады. Бастапқыда оның бұл ұсынысын басқаша қабылдағандар да болыпты, бірақ Бауыржан еш арланбастан ертел кеш келіншектер мен қартаналарға қолғабыс етіп келеді. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Это Бауыржан, по объявлению вызывали. Хорошо, спасибо, заходите. Ал оны бүгін шақыртқан жалғыз басты зейнеткер. Жасы 70 талқымдаған қария тың көрінгенмен үйдегі шаруаның бәрін бір өзі тындыра алмайды. Сондықтан істен шыққан дүниелер мен бітеліп қалған құбырларын осы бір сағаттық күйеуге жүндетіп алады. Я одинокая женщина. Жалғыз тұратындықтан алғашында үйге белгісіз ер адамды шақыруға жүрек сүніп жүрдім. Алаяқтар жетеді ғой қазір. Бірде жарық сымдарын жөндеу үшін электрикті шақырғанымда ол менен 15 мың сұрады. Бұл өте қымбат. Ал мынадай жігіттерге қандай жұмыс істетсең де сағатына небәрі 1000 теңге алады. Заниматься такой услугой, как муж на час. Қазір бір жалақыға күн көру мүмкін емес, сондықтан қолдан келсе кез келген іске кірісіп кетуге арланбаймын. Қазір тұрақты клиенттерім де бар, үлгермей жатырмын. Алдағы уақытта команда жинап, қызметімді кеңейтуді жоспарлап отырмын. Ал 20 жасар Аян Абыраев әр күнін қоқыс шығарудан бастайды, бірақ өзінікін емес, өзгенікін. Мұндай ерекше қызметті жарты жыл бұрын бастаған оның кәсібі бүгінде өрге басқан. Жақсы балалар келіп уақытында алып кетеді, тазалықты, осы подъездіміз таза, қарсымызда адамдар тұрмаса да, командировочныйлар көп, соған қарамастан, олардың да мусорын алып кетеді бұл балалар, ақша төлемесе де. Әуелде бұл қызмет үшін айына 750 теңге алып келген Аян, енді қасына серік алып, төлемді 2000-ға дейін көтермекші екен. Осы қоқыс шығару жөнінде, маған бір жақын досым айтты, осылай-осылай істе, ол өзінің жасы келмей, мен оны бастадым. Сегеніне жарты жыл болды, кісілер көбейі ватыр, бастағанда 750 теңге болды, қазір 2000 көтереді, 2000 болады енді. Осылайша елеусіз, бірақ берекесім ол кәсіптің еш кетпесін қазақстандық ең жас миллиардер Марат Абиевте жақсы білет. Тіпті ол мектепте жүргенде мынадай жыртылып қалған кітаптарды желімдеп орасан пайда тапқан. Жастайынан тыйыннан тыйын құрап үйренген оның бүгінде бірнеше шет мемлекетте ірі зауыттары бар. Балалық шағында тапқан алғашқы теңгелерін Марат былай еске алады. Магазиннен скотчтер сатып алдым, бүкіл скотчтерді. Мектепке келдім. Мектепте сол 5-6 бумасын қойдым да скотчтердің. Айттым, бір жабыстыру 5 теңге тұрады деп. Бәрі күле бастады қой, мен саған төлемеймін, бәрі өзім сатып алып келем. Сіздің тегін бәріне келетін бастаймын деп. Жақсы бар, табалсаң сатып ал дедім. Бір 5-6 бала барды магазинге, скотч жоқ. Екінші магазинде скотч жоқ, базарға бару қорқады. Сол маған келіп, сол менен бәрі сатала бастады бәрі. Сол бір 7000 теңгеге сол жұмыстан таптым 12 жасымда. Демек, талап қылған адам табысқа да жетеді. Тек заман сұранысына сай қажеттіліктердің кілтін шеберлікпен таба білсеңіз болғаны. Гүлсара Айтбергенқызы, Жалғас Айылбеков, Артем Злобин, Болат Қаманов, 7-арна.